Өңірдегі Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Надир Құрымбаевтың айтуынша, аталған қордан нарық бағасынан гөрі жеңілдетілген құнмен 160 тонна бірінші сұрыпты астық бөлінген. Бүгінгі таңда олының тең жартысы жылайынан қалған бөлігі хлеб завод нөмірі 1 нан өндіруші кәсіпорындарына жеткізілуде. Бұл ұсынысқа Сталецкий және Исаев жеке кәсіпорын басшылары келісім берген. Қазіргі таңда көптеген субсидиялар жаңағыдай төмен пайызбен несиелер беріліп жатыр осы жаңа тауар өндірушілерге. Сондықтан деген бұл жерде осы түсініске келіп жаңағыдай осында келісімшартқа отырып жатыр. Бұл деген оның бірінші сұрыптың және де осы жылдың аяғына 80 теңгені сатылатын болады. Басқарма төрағасы атап өткендей, арзан бағадағынан тек аталған кәсіпорындардың шаһардағы 50-ге жуық дүкендері мен дүңгіршектерінде ғана саудаланады. Ал нан өндіруші кәсіпорын көтерме бағамен алып, өз сауда орындарына сататындар белгілі мөлшерде үстеме бағасын қоя алады. Бағаны шектен тыс көтеру жергілікті атқарушы органның қадағалауында болмақ. Бүгінде жұмысымыз бір қалыпты жүруде. Нан басты таған болғандықтан оған деген қажеттілік төмендемесі анық. Тек халықтың тәттілерге деген сұранысы сәл бәсеңдеді. Ол да елдегі жағдайға байланысты шығар. Халық қаражаттарын барынша үнемдеуге тырысатыны анық. Жалпы өндірілетін өнімнің 20%-на жуығын осы бірінші сұрыпты нан құрайды. Бүгінде облыстық тұрақтандыру қорынан бөлінген ұн бізге күнделікті жеткізілуде. Бізге бөлінген 80 тонна астық жыл аяғына дейін жетуге тиіс. Аса үлкен пайдаға қалып жатырмыз деп те айта алмаймыз. Бірақ осындай қиын қыстау кезеңде жергілікті халыққа ыңғайлы жағдай туғызуды өз міндетіміз деп санаймыз. Ал келер жылы баға өсе ме, ол жағын сала мамандары дөп басып айта алмады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр кек телеарнасы.